3 santimetre, 5 santimetre asfalt kılat, maşajları sürüküp edildi. Aşin cam kötü. Su bağır vakti jağmur jağıp turganda asfalt nege kerek? Aşin cam kötü. Бұл су жаңа, қымбат темір тұлпарды тақымдаған шенеуніктерді осы жолмен жүріп көруге шақырған жерлестеріміздің жан айқайы. Мұндағы шұрық тесік жолдардың жөнделмегеніне бірнеше жыл болыпты. Ал жөндеуді сұрап, көпшіліктің жазған арызына биліктегілер құрғақ уәдемен тойдырып келеді екен. Жылда көктемде осында болады. Көктем шыққанда сәл жам айтты, бір айдан кейін жоқ көте шайып. Автобустар өтеме мінеға халықтар айқалап, шулап автобустарыңыз кәндіп. Жетінші емханада жалпысы бадыр бізге. Нап кемейді. Көні көштөте бұзылады. Қадауай көтеді, арматизация ресурсын ады. Енді амал жоқ, қазмына көшеден бұлай бұрылып жүріп атыр мінек бұны. Былтыр бұл жерге өзіміз автобустар ақша жинап істегенбіз былтыр. Алдыңғы жылда сондай, жылда тасталып атыр, бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Қанша машина налог төлеп атыр. Еңбекші ауданы әкімдігінің табалдырған тозырған халық өздері сайлаған депутаттарға да өкпелі. Ал аудан әкімі жақындағына бір жылдық есебін бергенінен тұрғындар бейхабар. Вообще ұмытылып кеткен, ешқандай хабар жоқ. Біз өзіміз бардық әкімге, екі рет бардық, алдыңғы жылы екі рет бардық. Еңбекшіге ма? Еңбекшіге сол кімге, молдан. Алым, Ильяс. Ильясқа бардым. Екі рет бардым. Одан кейін барып, обязательно барып көреміз деп сөйттік. Келмеді ма? Ешкім жоқта келіпті. Келіпті әлі жерден тұрыпты да кетті. Шымкент қалалық автомобиль жолдары бөлімі мамандарының айтуынша, бұл жол облыстық маңызы бар жолдардың тізімінде. Сол себепті қаражат облыстан бөлінедіміз. Қазір таңда ол көшенің орташа жөндеу жұмыстарын атқаруға облыстық бюджеттен 52 миллион теңге бөлінді. Конкурс жариялау процедурасы жүргізіліп жатыр. Көп жыл бойы көлеңкеде қалып жүрген көпшілік енді шыдамның таусылғанын айтады. Және биыл биліктегілер қалаға қосылған елді мекендерге көңіл бөледі деген үмітте. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.